Балларды қорғау күніне орай Жамбылдық үкіметтік емес ұйым өкілдері қайырымдылық акциясын ұйымдастырды. Олар қамқор жүрек қоғамдық қорының тәрбиеленушілеріне сыйлықтар ұсынып, мерекелік көңіл күй сыйлады. Қамқор жүрек қоғамдық қорының тәрбиеленушілері үшін балаларды қорғау күні мерекесі ерекше өтті. Өйткені оларға өңірдегі үкіметтік емес ұйым өкілдері арнайы келіп, түрлі ойыншықтар мен тәтті балмұздақ үлестірді. Қуанышқа бөленген балғындар алғыс айтып, төл мерекелерін көтеріңкі көңіл күйде өткізді. Бүгінгі келген ортамыз, келген балаларымыз бұл біздің әріптестеріміздің қарамағында, қарауында жүрген балаларға келдік. Шыны керек, осы күнге дейін біз перинатальдық қалалық облыстық үміт балалар үйіне бардық. Оларға өздеріміздің сыйлығымызды беріп, балаларды қуантқа. Бұл жердегі балалар жалғызілікті аналардан, көп балалы жанұядан шыққан, соларды бір күн болса да балмұздақ беріп, ойыншықтарын әкеліп, киім әкеліп, барынша өзіміздің қолдауымызды білдірдік. Ал қоғамдық қордың өкілдері бұл акцияны қолға алған азаматтарға алғысы шексіз. Біз өте қуаныштымыз. Мемлекет берді, ол өте тамаша сыйлық. Ол мороженое берді, кішкене ойыншық берді. Сосын әрине, ол біздің сол мейірім өте маңызды балалар үшін. Айта кетейік, қамқор жүрек қоғамдық қорында көп балалы және жалғызбасты аналардың ұл қыздары тәрбиеленеді. Олар мұнда күнделікті білім алып, үш тілді меңгеріп шығады. Айтас Қарбекұлы, Шыңғыс хан, Кеңес хан, Бекзатхан Андасбек, Жет-Жет Ньюс.